Құрметті тектіліктің темір қазығы болған алаш жұрты. Бүгін Торғай даласындағы Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институтында Наурыз думан басталды. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары, құрметті қазақ елі. Бүгін біздің Арқалық қаласындағы білім мен ғылымның қара шаңырағы Алтынсарин институтында керемет Наурыз думан тойы өтіп жатыр. Қазір біз 4-ші қабатта орналасқан тарих және өнер факультетіндегі Наурыз той думанына жиналып, осы жерде үлкен той думан өтіп жатыр. Бұл жерде қазір қымыз мұрындық салты көрсетілді, шашу шашылды, жырдан әннен жыр төгілді. Сонымен қатар бұл жерде қазір ұлттық спорт түрлерінен асық ату ойынан, бестас ойындарынан қазір әртүрлі сайыстар, жарыстар ұйымдастырылады. Құрметті халайық, құрметті қазақ елі, сіздерді керемет мереке, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға бақ, береке, амандық тілейміз. Наурыздан наурызға аман есен келе берейік. Наурыз мерекесі керемет деңгейде тойланып өтуде. Сол үлкен іс-шараның бір бөлігі ретінде педагогика және филология факультетінің ұжымы өзінің наурызнама іс-шарасын өткізіп жатыр. Іс-шараның ішінде қазақтың салт-дәстүрлері көрсетіліп, қазақтың ұлттық ойындары, қазақтың дастарханы, әніміз бар, күйіміз бар, көрінісіміз бар. Бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай болып бүгін мерекені тойлап жатырмыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Бүгінгі күні біз педагогика филология факультетінің ұжымы біз шаншар деген дәстүрді көрсеттік. Ол біз шаншардың негізгі мәнісі ертеде қыз айттыра келген жаушының орнына біз шаншар деген дәстүрді пайдаланған екен ата бабаларымыз. Жаңа жыл құтты болсын мәңгі елім аялаған таңғыреді. Үнсіздік ұжыма бойынша өтіп жатқан шара соның ішінде жаратыстан апарып ахмет ауылы деген ауылдың атына дастархан жайып мерекелік дастархан. Сонымен қатар ұлттық ойындардан үлгілер көрсетті. Мысалы асық ату, тұсау кесер, ән би, ән айту, би билеу өнерлерін тамашаладық және қонақ кәдесі деген ұйымдастырылып келген қонақтарымызға қате сұрау болсын, өлең айтып жақсы мерекелік шығарып. Жалпы Наурыз мерекесі Нұх пайғамбардан басталады. Нұх пайғамбарда кезінде құрбан судан кемесі жерге тоқтағаннан кейін кемеде қалған астың барлығын бір қазанға салып қайнатып, сол жердегі адамзаттың тіршіліктің барлығын тамақтандырған екен. Яғни бұл Наурыз дегеніміз қыстан аман есен шығу, көкке аузын желді деп жалпы жиналған көпшілік арқа жаққа болып осы жаңа күнге, жаңа жылға шыққан ерекше тойлайды. Наурыз көже пісіріледі. Осы әрқашан ұлысымыз оң болсын, ақ мол болсын. Наурыз мерекесі бәрімізге құтты болсын. Жаңалықтың, қуаныштың мерекесі әр адамның көңілінде арман бар, мақсат бар.
Мына жаңа жылды біз наурыздан бастағанбыз бұрын. Сондықтан да биылғы ойға алған арман мақсаттар орындалсын. Институттың үшін құтты болсын. Биыл аман болсын, магистратурамызды ашып, одан кейін магистратурамызды ашқаннан кейін ары қарай университетке қарай аяқтасайық. Әр азаматымыздың, әр студентіміздің таңдайы жақсы болсын. Академиялық оқулықпен баратын студенттеріміздің саны көбейсін. Институтымызда шетелге шығып, халықаралық тәжірибеге баратын азаматтарымыз көбейсін. Институтымызда береке болсын, әр отбасына жақсылық болсын деп ойлаймын.